ардақты ағайын жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ үні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыз әйгілі әнші, композитор, қазақтың сал серлерінің бірі Нұрмағамбет Баймырзаұлына арналады. Баймырзаұлы Нұрмағамбет 1864 жылы Ақмола облысында дүниеге келген. Әнші, танымал композитор, жауырыны жерге тимеген балуан, қазақтың далалық цирк өнерінің негізін қалаушы. Халық сүген саусағына қарап балуан шолақ атап кеткен, өзі ұстаз тұтқан Біржан Сал, Ақан Сері әндерінің тамаша орындаушысы әрі насихатшы. Көкшетау, Қарқаралы, Қараөткел, Сарысу бойындағы елдерді түгел аралаған. Балуан шолақ қазақтың әншілік өнерін өрістетуге үлкен үлес қосқан композитор. Бөгеті жоқ маған жау қамалының дүниенің бір ерке қонағымын. Сүйіктім деп ардақтап еркелеткен мен халқымның балуан шолағымын деген екен. Бүгінгі студиямыздың қонағы дәстүрлі әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Рамазан Стамғазиевтің төл шәкірті, орындаушы әрі насихаттаушы Жігер Омарханұлы. Қош келдіңіз студиямызға. Рахмет, қош көрдік. Енді мынау жалпы біздің қазақ үні хабарында өзіңіз секілді талай күміс көмей әнші, дәулескер күйшілер келіп қонақ болып өздерінің өнерін паш етті. Сізде бүгін міне атсалысып осы үрдісті жалғастырып келіп отырсыз. Уақыт бөлгеніңізге рахметімізді айтамыз. Жалпы енді мынау балуан шолақтың шығармашылығы туралы айтқан кезде ғалияны айтпай кету мүмкін емес, себебі балуан дегенде ғалия ой қоралады, ғалия дегенде бірден балуан шолақ елестейді көз алдымызға. Енді бүгінгі бағдарламамыздың шымылдығын сол балуан шолақтың шоқтығы биік шығармасы ғалиямен ашсақ. Жарайды, құрметтеріңізге онда балуан шолақтың ғалиясының екінші түрі орнап бірейін. Бұл ғалияның жеті түрі бар дейді. Сондай сырлы, сазды, керемет ән ғой. Солай мен бастаған жөн көріп отырмын. Қабыл алыңыздар. Бәрекелді. Алып келген базарда Бау басқай, бау басқай, кішкен тайдан бір көскен ғалия жанлы бүй келекеумізі міне е таран тасқай, таран тасқай, беу жаны сәулем ғалия айға бақтан сөйіп бір алсам тамақтан ей ойда тұрып ғалия ай ақ боз үйге сүйінгенде сарала беш беткейінгенде шай орамал түйінгенде айналайын ғалия ай қолым салып алтаң ай жығыла жаздым байқамай аңсабы сусабы келгендей бір сүйгіш ай оқ-оқ-ой қалқатай ғалия міне қолында шағобый ғалияны көрдім де жайдым құшақ жайдым құшақ отыр мекен ғалияй жатыр мекен обый ғайдын көлге шомылған аққуға ұқсап ақ бұл ұқсап беу жаны сәулем ғалия ай беліңінен сүйіп бір алсам ерніңден ей ойда тұрып ғалия ай ақ боз үйге сүйінгенде сарала беш бет киінгенде шай орамал түйінгенде айналайын ғалия ай қолым салдым қалтаң ай жығыла жаздым
байқамай, аңсабы сусабы келгендей. Бір сүйгіш ай, о-хо-хой, қалқатай. Шіркін, шайдан алып отырмыз. Ну, енді жалпы, Ғалия мен Балуан Шолақтың махаббаты жайлы түрлі деректері бар. Мәселен, біреулер Ғалия тұрмыста болған күйеуімен ажыратып алған деген сияқты мәліметтер кездеседі. Енді бірі жаңағы қолы жетпей кеткен армандарының бірі деген сияқты түрлі деректер айтылып жүр. Енді қай нұсқасы дұрыс деп ойлайсыз өзіңіз? Шынында Ғалияның өмірінде сондай ең алғаш шыққан күйеуі өте қызғаншақ сондай адам болған десет, сосын кейін ол басын арашалап алған дейді сол күйеуінен. Мысалы осы түнгі тілмен айтқанда ажырасқан ғой, сосын балуаншылыққа жолыққан, бірақ қосылмаған. О, күйеумен ажырасқаннан кейін барып бірақ қосылған десе. Енді қазір мынау ғаламтор желісінде тағы мынадай бір ақпарат тарап жүр. Ғалияны Біржан атты жаңағы жігіт атастырып, ұзатып алады, бірақ Ғалия оны сүймейді, себебі ата-аналары жаңағы күштеп қосқан. Енді ол заманда солай болды ғой, жаңағы жастайынан бесікте жатқан жерінен жаңа құда түсіп атастырып қойды. Бес құда болады. Сөйтіп Ғалия күндердің бір күні Нұрмағанбет Баймырзалын кездестіріп, сөйтіп екеулерінің арасында бір ынтызар сезім пайда болып, екеу жасырын кездесіп жүреді. Кейін күйеу білгеннен кейін жаңағы ұрыс шығарып, енді ол кісі төркініне кетіп қалады дейді. Сөйтіп жаңағы Балуан Шолақ, мен қайтсем де Ғалияны алам, жаңағы күйеуімен ажырасқанына ештеңесіне қарамай алам дейді. Бірақ күйеуі жаңағы бес отына жүгінейік, менің берген қалың малым бар, соны қайтарыңдар дейді. Сөйтіп Балуан Шолақ ағамыз Көкшетауға сол мал жинайын деп кеткен жерінен мал ұрлады деген жаламен сотталып, ары қарай жер аударып кетеді, аударылады. Содан Ғалияға қосылам деп жүрген кезінде сөйтіп сотталып кетеді екен деген дерек кездеседі. Ол жағы солай болған негізінде. Шын мәнінде қуғын сүргінге ұшыраған ғой Балуан Шолақта. Ол кезде бай манаптарға, сол кездегі шонжарларға қарсы тұрған дейді негізінде. Ғалияны алам деп ниеттенген, бірақ ол кісі басқа бір әйелмен үйленген ғой негізі. Енді алайда мынандай бір жолдар бар ғой тағы да. Ерейменнің түбінде сегіз ағаш, сені маған телейді көрген алаш, аға жеңгең бас болып қорса да амандасып қалушең таңмен талас дегеніне қарағанда, енді аға жеңгең дегенде бұл кісі тұрмыста болмаған дегенде бір нұсқа шығатын сияқты осы сөзге қарап. Енді аға жеңгесі қорып отырса, ол демек үйде отырған қыз ғой. Мүмкін. Ол күнде енді басын арашалап келгеннен кейін де болған болуы да мүмкін. Олай да болуы мүмкін дейсіз ғой, нұсқасы. Бәрекелді, ендеше жұп болсын, тағы бір ән орындап берсеңіз. Келесі тыңдайтын әндеріңіз Балуан Шолақтың Дүние деген әні. Бұл ән негізі сонау Арқа өңірінде Көлмағанбет, Нұрмағанбет деген кісі болған екен. Өзі елге танымал болмағанымен сондай жезтаңдай әнші Ақан Серінің, Біржан Салдың, Балуан Шолақтың біраз әндерін ақшына келтіріп орындайды дейді. Сол кісі Қайрат Байбосыновқа осы әнді үйреткен екен. Сол арқылы бізге жетті. Сол ән көп орындалмайды, сол әнді орындап берейік. Қараңыздар. Қашқан бұланы да түлкі дүнияу. Сексен сұлау серуеніге шықса дағы, Ғалия жден алмайман. Кірпігіне игай-гай әридадой дәй. Әрі дәдәйді мен
атым мәлім, үш жүзігі балуан шолақ. Толып жатыр бойымы да күшпенен бақ. Жас келіншегі қыздарға тиішсіз даумен, тал бойым дей жандызар. Әнім сол ағигайгай, әридадайдай, әридадайдеме. Әнім сол ағигайгай, әридадайдай, әридадайдеме. Әре келді. Енді сөздеріне қарап отырсақ, бұл жерде де Ғалия бой көрсетеді екен. Енді Ғалияға сондай ғашық болған ғой, ынтызар болған. 80 сұлу серуенге шықса да Ғалияштың алмаймын кірпігіне дейді осы әннің сөзінде. Сондай Ғалияға деген бір ыстық махаббатын неткен әндердің бір ғой, айқындаған әндердің бір. Сентябрь деген әнде бұл баласы Баймырзаның балуан шолақ, бір қолым отқа күйіп болдым олақ, сол қыз келіншекке тынышсызбын, жалғыз ақ тал бойымда мінім солақ деді, сол қыз келіншекке тынышсызбын деген жолдарынан жаңағы қыздарға қырғидай тигенін көруімізге байқауымызға болатын сияқты. Енді сал сері болған ғой осы деген. Иә. Тағы да бір сұрша қыз деген әні бар. Білуімше. Енді осы сұрша қыз туралы айтсақ. Жаяу Мұсаның да сұрша қыз деген әні болған. Ол кісінің де сұршағыз Көкшетауда қалдың ай дейді. Сол кісінің әні деп бізге кейінгі мысалы насихаттаушы ағаларымыз бізге осылай жеткізген. Шын мәнінде де екеуінің сөзі екі түрлі. Мысалы әуендерінде өте жақын келеді бір-біріне, бірақ сөздерінде ұқсамастықтар бар. Неше жыл жүрсем дағы мен айдауда, шыдаймын қажымаймын денім сауда, дәм жазып осы жолдан аман қайтсам сұршағыз жолығармыз Көкшетауда деген сөзі бар. Мысалы Жаяу Мұса сол қуғын сүргінде болған ғой, сондықтан да сол Жаяу Мұсаның сол өмірінде бір шығарған әні деп. Балуан шолақ Ғалияны қалай аңсап өтсе, Жаяу Мұса да сұршағызға тыққан деген сияқты. Қазақтың сұлулары көп болған ғой. Осы күнде сол сұлуларға мысалы қазақтың композиторлары мықты нелер ән арнап, сөз өлең жыр арнап жатады. Мүмкін Жаяу Мұсаның сол кісілердің дәуірінде де сондай үрдіс болған болу керек. Енді үшінші тағы бір нұсқасы бар, Арап Батыр деген, осы қазақ тарихында бар ғой, сол Арап Батыр Күнбөпе деген қызды 1860 жылы алып қашып, Шоқан Уәлихановтың жаңағы інісі Жақып төренің үйіне жаңағы досы болғаннан кейін сол үйге түсіреді екен келін қылып. Соны Жақып төре Күнбөпенің сұлулығын көріп, өзіме әйел қылып алып алайын деді де Арап Батырды жаңағы билікке ұстап береді. Сөйтіп ол кісі айдалып кете барады. Алайда Күнбөпе өте мінезді жаңағы қайсар қыз болады. Сөйтіп жаңағы Жақып төреге күйеуге шығудан бас тартып, басқа бір кісіге тұрмысқа шығып кетіп қалған дегенде деректер бар. Бұл үшінші нұсқасы дейді. Енді бізге онда сұрша қызды орындап берсеңіз, балуан шолақтың нұсқасы қандай екен? Онда сұрша қызды орындап берейін, қабыл алыңыздар. Алдауың осы
шамай, аз ба дедім өмей. Әндір, әндір, әндірдай, ішім доттай, жандырдай. Ғашық болған сұршағыз, құмарым болғандырдай. Сөйтіп жүрген сұршағыз, көкшетауды қалдыңда. Ахай, соршағыз, енде сен болыл дей. Тағыдай бір келгенде, ахай, өзбе дедің өңе. Одан соң бір келгенде, ақау ғыста дедің о. Қолымнан енді мұқтап, ұста дедің өңе. Әндір, әндір, әндірдай, ішімді оттай, жандырдай. Ғашық болған сұршағыз, құмарым болғандырдай. Сөйтіп жүрген сұршағыз, көкшетауды қалдыңдай. Ахай, сұршағыз, енде сен болып дей. Бәрекелді. Мына Көкшетау дегеннен шығады. Бізде Балуан Шолақтың өмірбаянын оқып отырсақ, бір деректерде Жамбыл облысының тумасы дейді, бір жерде Ақмола облысының тумасы дейді. Қай нұсқасына тоқтағанымыз дұрыс? Негізі Балуан Шолақтың аталары мынау Жамбыл облысы Мойынқұмнан Абылай ханның тұсында Көкшетау өңіріне көшіп барған дейді. Сол өңірде сол көшіп барғаннан кейін сол өңірде отырақтасып қалған, тұрақтап қалған. Содан кейін Көкшетауда Балуан Шолақ дүниеге келді. Яғни Көкшетаудың тумасы деп айтқанымыз орынды болады, иә. Енді мынау қазақта сегіз қырлы, бір сырлы деген сөз бар ғой. Сол сөзді осы Нұрмағанбет Баймырзаұлына қарап айтты ма деген ой қалыптасады. Себебі бұл кісінің бір бойында бірнеше қасиет болған. Иә, өз палуан, өз ат үстінде түрлі андай әрекеттер жасап, сондай халыққа өнер көрсететін. Қазақ далалық цирк өнерінің негізін қалаушылардың бірі деп айтады. Өзі және әнші болған, және қалдық құрған кісі. Айтыскер ақын болған дегенде деп. Айтыскер ақын да болған енді. Мұндай Пало Ғалияға көптеген әндер шығарып, мұн әндердің бәрінің сөзін өзі жазған ғой өзі. Соған қарағанда ақын болған. Өзге өмірінде жай нетпей, қалдық серілік құрып өмір сүрген өксі. Сейірлік құрып мынау өзінің атам екені деп қоямыз, Мойынқұм Шу өңіріне келеді дейді. Сол жерге келіп, салдық құрып, сейірлік құрып, жанда нөкері бар, мысалы, әншісі бар, жанда қобызшы, күйші, түрлі өнерді меңгерген жігіттерді ертіп. Топ құрып, салдық құрып, соны туға атам екеніне келіп, содан соңы мына Қырғыз Алатау дейміз, Алатаудың бөктерінеге дейін келіп, сал сейірлік құрған дейді. Сол жерде бір уақиға, мысалы, Кенен Әзірбаев атамызбен кездесуі. Кенен атамыз салдық құрып, Балуан Шолақ келді деген кезде кездесіп, амандасып, Балуан Шолаққа барып, сол жерде әнмен әрлеп, әнмен келіп, амандасқан дейді. Әнімізді үйреніп қалайын деп. Сол жерде әнін біраз уақыт жанына еріп жүрген болса керек Балуан Шолақтың. Шәкірті болып, біраз бір қыдыру әндерін осы Кенен атамыздың айтуымен бізге жеткен.
Яғни бүгінгі ұрпаққа аман есен жетуінің бір себепкері осы Кенен Әзірбаев атамыз десе. Бәрекелді. Енді мынау қазақта жалпы алып денелі осындай балуан болған екі кісі бар. Бірі балуан Шолақ болса, екіншісі Қажымұқан Мұңайтпасұлы. Қазір енді ол кісілердің кездесуі туралы да түрлі деректер бар. Соны бір екеумен өзіңіз бөлісе отырсаңыз. Бір екеумен бөліскенде мынау Қажымұқанның әкесі қайтыс болып дейді, Көкшетау өңіріне қарай, Арқа өңіріне қарай кетіп бара жатады дейді. Жолдан келе жатыр дегенді естіп, ол кезде балуан Қажымұқанның әлем чемпионы болып, сондай атағы жер жарып тұрған кез. Сосын ол кезде балуан Шолақ біраз қартайыңқырап қалған кез болса керек енді, жасы келіп қалған. Сосын жолдан менің үйіме түседі деп күткен ғой балуан Шолақ. Содан Қажымұқанды күтпей, ол жерге түспей шауып өтіп кетеді ауылынан. Бай бағландар алып кетеді ғой. Иә, бай бағландар алып кетеді ғой. Содан артынан балуан Шолақ қуып барады дейді сол ауылға. Бәленбай ауылда түне батыр дегенді естіп. Сосын сол жерге барып, есігін қағып, қайда десе, ана жерде демалып жатыр деп балуан Шолақ екені көріп, олар да сескенген ғой. Содан кіріп барып, ей, тұр орныңнан деп сол жерде. Кел, сен мен күш сынасайын деп келдім деп сөйтеді. Сол жерде сен кімсің деп келіп екеуі ұстаса кеткен кезде күшінен таныған дейді балуан Шолақтың. Балуан Шолақ екенін кім? Қажымұқан. Сосын ой, балуан аға сіз ба деп, иә менмін деп сол жерде амандасып екеуі, неге маған түспей кетесің деп ренжіп, содан қайтадан үйін алып келіп қонақ қылып сөйтіп күтіп қайтарған деседі. Ғалия мен балуан Шолақты кім кейін тағыз деп біледі дейді. Қажымұқан атамыз. Іздеп келген кезде Қажымұқан атамыз айтады, біз сонша әнге қостыңыз, Ғалияның түр-түрін шығардыңыз, сол Ғалияңызды біз көзбен бір көргім келіп жүр, көрсетсеңізші деп сөйтсе, жарайды деп келесі ауылда тұрады екен Ғалия. Сол Ғалияның ауылына барады дейді. Ауылына барып, сол жерде барғаннан кейін Ғалияның отбасы күтіп оны сөйтіп атады. Сол кезде сұрайды, әлгі Ғалияңыз қайда деп сөйтсе, ой, бағанадан шай құйып жүрген кенже Қали емес пе деп сөйтеді. Ой, мынау ма деп менсінбеген түрмен қараса айтады дейді. Ой, Қажымұқан, ол сенің көзіңмен емес, менің көзіммен қарасашы Қалияға деп. Сондай деректері бар. Бәрекелді, ендеше тағы бір әнін орындап берсеңіз осы балуан Шолақ атамыздың болмысын ашатын. Қамалдың бұзып жүрмін қорғаны тасын. Кешегі сентябрдің базарындай көтердім еліп бір пор. Ой, кірдің тасын, кірдің тасын, ей ах! Ой, ах, ах, ау, ай, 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 ей, ай, ай, оу, ей, ой. Ах, баласы Баймырзаның балуан Шолақ, бір қолым үсіп кетіп болдым молақ. Солу қыз жас келіншек кет жаным қомар, жалғыз ақ тал бойымдай. Менім Солақ, ей ах, ой ах,
Мынау жаңа айттыңыз ғой, 51 пұт кірдің тасын көтердім деп. Бұл енді қазіргі мынау келімен есептегенде 816 келі болады екен. Бір тоннаға жақын. Халық арасында жалпы Нұрмағанбет Баймырзаұлын балуан шолақ ретінде танып кетті. Азан шақырып қойған есімін көбісі біле бермейді. Неге балуан шолақ атанып кетті осыған қарай? Балуан шолақ атанып кеткенде мынау кезінде не болған, жәрмеңке болған, ас берілген, съездер болған. Сол ас берілген бір Сағынайдың асы дейді. Сол жерде Сағынай деген кісі керей болған екен. Сол кісінің асы бір үлкен 300-дің басын құраған үлкен ас болған деседі. Сол аста балуан шолақ күреседі. Бүткіл елді жапырып жеңіп атады. Сосын Сағынай, мынау өзіміздің неден бір балуан шықпаған ба, мынау албат кірме аты қазақ кеп алып кетті деп. Сөйтсе балуан шолақ айтады, мені жаңа кірме деп қалдыңыз, мен руым Дулат, нағашым керей болады, керейге бөтен емеспін. Мен күрескенде керей үшін емес, Дулат үшін емес, қазақ үшін, қазақ деп күрестім деп. Сол жерде сосын Сағынай оның несіне риза болып, шешендігіне, батыр тұлғасына, батырлығына, күшіне риза болып, сол балуан шолақ деген атын. Сен өзің балуан екесің, өзің шолақ екен қолың, сенің атың балуан шолақ болсын деп, балуан шолақ деп Сағынай қойып берген десе. Қойып берген десе, иә. Енді не себепті? Балуан шолақ деп аталған ғой. Осы күнгі мысалы Қанат Ислам қазақ деген лақапатпен шығады. Геннадий Головкин Triple G дейді. Сол сияқты әсіңгі спорттағы жүрген мықтыларымыздың өзінің бір лақабаттары болады ғой. Сол кезде балуан шолақтың да бір осы күнгі лақабат сияқты осындайларды қойып жүрген. Енді сол лақабатпен аталған ғой. Не себепті шолақ болып қалған туралы енді түрлі деректер бар. Біреуі жаңағы қолы өсіп кеткен дейді, біреулер күйіп қалған деген сияқты нұсқаларды ұсынады. Енді сізде қандай нұсқасы бар? Әнінде бар ғой, бір қолым үсіп кетіп болдым молақ дейді. Сол үсіп қалған болу керек. Бір Сәбит Мұқановтың несінде ме? Иә, балуан шолақ деген повесінде жазылған, иә. Қасқыр мен арпалысып, жаңағы әкесі Баймырза жаңағы қояндарды алайын деп бір шұңқырға асып қояды. Сол жерге қояндар түсіп отырады. Бір күні жаңағы Нұрмағанбет ағамыз сол шұңқырды тексеріп көрейін десе, үлкен жаңағы бір арлан қасқыр түсіп кеткен деседі. Соны осы мен енді күш таластырып көрейін, мен жаңағы мықтылығымды көрейін дейді. Сөйтіп жаңағы қасқырды жеңіп шығады. Сол кезде байқамай жаңағы мұздан сырғып, сол жаңағы шұңқырдың ішіне өзі түсіп кетеді. Қараса жаңағы биялайлары жоғарыда қалып қалған екен. Сөйтіп ұзақ уақыт қасқырдың жанында отырам деп, сөйтіп саусақтары домбығып қалған екен. Үйіне барса түсіп кеткен болады дейді. Солай болуы мүмкін, сол қолы түсіп кеткен, орға түсіп кеткен дейді, содан қазып шыққан дейді, сол кезде түскен деп содай келеді. Бәрекелді. Бірде мынау Данышпан Абай Біржан Сал үйіне қонаққа келгенде былай деп айтқан екен. Біржан аға, енді мына жалғанға сіз секілді әнші келер ме екен деп. Сол кезде Біржан Сал, мен сияқты әнші келеді ғой, бірақ сен секілді жаңағы тыңдарманы, тыңдаушы қазақта болар ма екен деген жаңағы пікір айтқан екен. Енді есті әндердің жалпы тыңдаушысы бар кезде ол мәңгілік болмақ дейді. Бүгін уақытыңызды бөліп бізге осындай тың деректерді айтып бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі студиямыздың қонағы дәстүрлі әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Рамазан Стамғазиевтің төл шәкірті, орындаушы, насихаттаушы Жігер Омарханұлы. Жігер Омарханұлы, дәстүрлі әнші, Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжінің және Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының түлегі, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, Рамазан Стамғазиевтің төл шәкірті. Қазіргі уақытта Сүйімбай Аронұлы атындағы Алматы облыстық филармониясында жеке дауыстағы әнші. Қадірменді әнсүйер қауым, шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.
Thank you.